Конституция күні қарсаңында аймақ башысы Әбілқайыр Сқақов еріктілер және медицинаттармен кездесті. Бұл жандар карантиннің қиын кезегінде алдын қатарда болып, науқастарға көмектесті. Кездесу барысында қатысушылар тәжірибелерімен бөлісіп, жаңа идеяларын ортаға салды. Келесі сюжетте. Карантин кезінде шараға жиналғандардың барлығы коронавирустық инфекциямен ауыратын науқастардың жанында болды. Қолдау көрсетіп, індеттің алдын алуға көмектесті. Елдегі ахуалға байланысты қиын қаржылық жағдайға тап болған адамдар үшін азық-түлік жиынтықтары мен қаражат жинады. Өздерінің денсаулығына қауіп төніп тұрса да, халықпен бірге болды. Аймақ басшысы қатысушыларды бүгін күннің батырлары екендігін атап өтті. Өкінішке орай, біз көп адамның жасап жатқан ісін біле бермейміз. Я, бірі бұны жарияласа, енді бірі жасырын көмектеседі. Есімін елге де жариялағанда ұнатпайды. Менің ойымша, бұл жақсы іспен, тәжірибемізбен бөлісуді дәстүрге айналдыруымыз қажет. Еріктілердің әрқайсысы өз тәжірибесімен бөлісті. Олар барлық ұйымдастырылған акциялар және басқа да іс-шаралар туралы айтып берді. Мысалы, біз біргеміз акциясы аясында партия мүшелері 15 мыңға жуық азық-түлік жиынтығын жинады. Осы мәселені облыстағы 287 партиялық мекемелер қолғалды. 5000-нан аса партия мүшелері бар. Қиын кезеңде осы залда отырған адамдардың барлығы белсенділік танытты. Бұл біздің ортақ жұмыс. Төтен жағдай кезінде және карантин ұзартылған уақытта жұмысын жоғалтқан облыстың 270 мың тұрғыны қаржылай көмек алды. Еліміз бұндай мәселемен алғаш кездесіп отыр. Осындай қиын уақытта бір-біріне қолдау көрсетті. Кездесу соңында аймақ басшысы Әбілқайыр Сқақов қатысушыларды алғыс хаттармен марапаттады. Айыл Мұрахмажанова, Сабина Рахимбай, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат.